Ассалаумалейкум ағайын, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Осы жылдың жарты жылында отандастарымыз 2 миллиард теңгедей ақшаны әдемі нөмірлерге жұмсап жіберді. Нақтырақ айтсақ, 7775 көліктің нөмірі 1 миллиард 913 миллион 267 мың теңгеге сатылып кеткен. Бұның таңғалатындығы да сол, былтырғы жарты жылдыққа қарағанда 300 есе көп. Әрине, өздеріңіздің іштеріңіз біліп отырғандай, Астана мен Алматыда көп сатып алған. Сосын Түркістан, Жамбыл және Қостанай облыстары биыл рекорд жасаған. Енді басқа бір деректі келтірейік. Аружан Саинның қоры соңғы 12 жылда 1624 баланың 2370 операциясына 2 миллиард 904 мыңның ғана ақшасын жинаған. 12 жылда. Биылғы жылдың жарты жылында сатылған қымбат нөмірлердің құнынан сәл ғана артық ақша. Ары қарай өздеріңіз ой толғам жасап жіберіңіздер. Мүмкін білімге күш беріп, мәдениетке мән беруді арттырсақ, мұндай дарақылықтан бірте-бірте арылар ма едік? Бәлкім. Сондықтан білім жайлы бір-екі ауыз сөз айталық, инклюзивті білім беру туралы. Инклюзивті білім беру дегенің ерекше білім беру қажеттіліктерін және жеке мүмкіндіктерін ескере отырып, барлық оқушылардың білімге тең қол жеткізуін қамтамасыз ету екен. Қазір осындай балалар саны 144783, оның ішінде 96555-і мектеп жасында және 48228-і мектепке дейінгі жаста. Алдағы оқу жылының соңына қарай мектепке дейінгі ұйымдардың 30%, мектептердің 70% инклюзивті білім беру үшін жағдай жасауды жоспарлап отыр. Ал мүмкіндігі шектеулі жандар үшін арнайы мамандарды даярлау ісін елімізде 178 колледж жүргізеді. Осы уақытта Шымкентте серпін 2050 жобасымен білім алу үшін құжат тапсырып жатқан түлектердің қарасы биыл да қалың дейді. Бағдарлама бойынша бүгінде түстік жастарының 6490-ы жоғарғы орындарында, ал 1938-і колледждерде білім алып жатыр екен. Жалпы 4 жылдан бергіні санамасақ, жоба бойынша білім грантын жеңіп алғандардың 50%-ы Түркістан облысының түлектері екен. Өз басым серпін 2050-ді жастарға арналған ең тиімді жоба деп санаймын. Бұл бағдарлама халық тығыз орналасқан оңтүстік облыстардың жартысын солтүстік өңірлерге тартуды. Оларға мемлекеттік грант бойынша білім беріп, жұмысқа орналастыруды көздейді. Жобаның білім грантын иеленген жастар шәкіртақымен, жатақханамен қамтамасыз етіледі. Олардың барып қайту темір жол шығындары төленеді. Соған қоса жастардың оқу бітірген соң қиналмай жұмыс тауып, өздерінің әлеуметтік тұрмыстық жағдайларын жақсартуына мүмкіндік беріледі. Бұдан оңтүстіктегі жұмыссыздық, солтүстіктегі жұмыс күшінің жетіспеушілігі секілді әлеуметтік мәселелер, ең бастысы теріскейді қазақтандыру мәселесі шешіледі. Айтпақшы, 2019 жылдан бастап еліміздің барлық жоғарғы оқу орындарында сырттай оқыту деген мүлдем болмайтынын енді білесіздер. Сондықтан оқу білімнің маңызы арта бергені арта берген. Оқуды тастап кеттім деген байлар әлі оқып жүр. Оқуын тастап байып кеткендердің биографиясы емес, қалай тез байып кеткені бүгінгі қоғам үшін өте қызық. Миллионер Брайан Трейси кедей отбасынан шыққан. Өзінің сұхбатында оқуды тастауына күнкөріс қама себеп болғанын айтады. Бірақ мысал әрі нақты жауабы бар. Брайан бай отбасынан шыққан жағдайда ол оқуын аяқтап үздік баға алатындай еді. Ал қазір біздегі жастар үшін осы бір оқымай-ақ байып кету синдромы жақсы болды. Жағдайы жетіп тұрса да білімді жоққа шығарып, оқуды тастап кетіп жатыр. Мұның артында халықты надан қылуға бастайтын идеология жатыр. Білім алмай, тәжірибе жинамай, кітап оқымай, идея тудырып байып кету деген бос сөз. Оқуын жол ортадан тастап кеткендердің түбі сол білімге келіп, бас иетіне белгілі болды дейді Марлан. Солай, енді білімді осымен тоқтатып, соның бір түр өзгерісі пиармен байланыстырайық. Мысалы, жұмыртқа қалай таңғы асымыздың мәзіріне кіріп кетті. 1950 жылдары Ұлыбританияда жұмысқа жұмыртқа жеп бар деген жарнамалық кампания басталады. Патшалықтағы жұмыртқа маркетингі кеңесінің бастамасымен жасалған науқан халықтың осы өнімді көбірек тұтынуын көздеген еді. 1965 жылы танымал комедия әртістері Патрисия Хейз бен Тони Хэнкоктың қатысуымен жарнама роликтері шығарылды. Әйелі күнде таңертең күйеуіне жұмыртқа пісіріп беретін роликтерде жұмысқа жұмыртқа жеп бар, жұмыртқа арзан, жұмыртқа пісіру тез әрі оңай және бақыт жұмыртқа пішінде секілді слогандарды сіңіреді. Бас аяғы 8 роликтен тұратын жарнама ағылшындарды жұмыртқаға отырғызды осылай. Хош, бүгінгі айтарымыз бітті. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз. Аман, сау болыңыздар.